Еліміздегі ең ірі ЕСқа фармация дәрі-дәрмек компаниясы тағы да дау қылықты. Былтыр пандемия кезінде халық бір түйір парацетамол табалмай отырғанда ЕСқа фармация басшылығы 65 миллиард 900 миллион теңгені мақсатсыз жұмсап далаға шашқан. Ал компания 2019-2020 жылдары 159 миллион теңгеге сатып алған препараттардың мерзімі өтіп кеткен. Яғни пайдаға жарамсыз. Енді миллиондарға алынған дәрі жойылуы керек. Ал ЕСқа фармацияның дәрі-дәрмектерді өз бағасынан тым қымбатқа сатып алып отырғаны сенатор Андрей Лукиннің ашуын тудырыпты. Андрей Лукин ЕСқа фармация дәрілерді өте қымбатқа сатып алады. Бұл басшылардың қитұрқы әрекеті дейді. Депутат уәкілетті органдарда 9 миллиард теңгеге вакцина сатып алу кезінде компанияның кәсіпкерлік кодекстің 169-шы бабын бұзғанын анықтағанын айтты. Сондықтан денсаулық сақтау министрлігінен осы жайтқа байланысты қатаң тексеріс өткізуді сұрап отыр. В результате лекарства закуплены на 1,5 миллиарда. Өз бағасынан қымбатқа сатылғандықтан 1,5 миллиард теңге мақсатсыз жұмсалған. Яғни дәрі-дәрмек пен бұйымдарды жеткізетін компаниялар өзара келісіп, негізсіз қымбатшылықты қолдан жасап отыр. Сондай-ақ компания 14 миллиард 400 миллион теңгеге клиникалық әсері дәлелденбеген 16 түрлі препаратты сатып алған. Ал бәсекелестік қорғау және дамыту агенттігі негізсіз баға көтерілген бірнеше факторды жариялады. Агенттіктің мәліметінше инвойстар өндірушілер немесе жеткізушілермен келісімшарт расталмаған. Референттік елдердегі бағалар туралы ақпарат пен көліктік және кедендік шығындар қайта тексерілмепті. Осында ереже бұзылған бірнеше факт бар. Міне осылайша президенттің медициналық препараттар оның ішінде ковидке қарсы дәрілердің бағасы қол жетімді болсын деген тапсырмасын ЕСқа фармация әзір құлаққа ілмей отыр. Ал компания өкілдері дәрі-дәрмектерді неліктен өз құнынан осынша қымбатқа сатып алғанын, құны 159 миллион теңге болатын дәрінің мерзімін қалайша өткізіп алғандары туралы әзірге ешқандай ақпарат берген жоқ.